Референдум Қазақстандағы демократия мен плюрализмнің дамып келе жатқанын білдіреді. Елдің болашағына тікелей байланыста оқымды мәселелердің барлығы халық талқысына түсуі керек дейді депутаттар. Бұл жолғы референдумның маңызы зор, себебі айыз салу мәселесі бір жыл талқыланды. Соңғы бір айдың ішінде бүкіл Қазақстан бойынша талқылаулар өтті. Соның нәтижесін жалпыұлттық референдум көрсетті. Бұл референдум тек қана осы Қазақстанда атом электростанциясын салу жөніндегі мәселен емес. Сонымен бірге осы біздің еліміздің 21-ші ғасырдың ішіндегі, 22-ші ғасырдағы стратегиялық дамуы қандай болу керек деген сұрақтарға да жауап берді деп ойлаймын. Сондықтан осындай ауқымды мәселелер біздің елімізде халықпен осылай келісіп шешілуі қажет. Келтіп пішкен тон келте болмас. Мемлекет қашанда халық пікірін ескерет. Әрі соған сүйеніп әрекет етеді. Кешегі референдум соның дәлелі. Қарапайым мысал. Қазақстаннан бөлек әлем бойынша тағы бірнеше мемлекет айыз салу туралы шешім қабылдаған. Бірақ бұлардың ешбірі референдум өткізіп, елдің елегінен өткізбеген дейді Елнұр Бейсенбаев. Мемлекет басшысы бұл мәселенің Қазақстан үшін маңызды екенін ескере отырып, біздегі бұрынғы мына Семей ядролық полигоны бар, одан қалса Капустин яр сияқты объекттердің болуына байланысты қаншалықты атом электростанциясы, соның ішінде бейбіт атом, негізі ол ядролық қару емес екендігін түсіндіру мақсатында жасалған үлкен референдум.